Жоғары жақта отқандардың қай оқымыстының немесе қай башқа тілдің миына праваға категория бастыру үшін автошколдан сертификат алу керек деген ой келген. Бағана, автошколға барам, категория бастыру үшін қанша десем, біреуі 55 мың дейді, біреуі 65 мың дейді. Еще ана гайде келетін тест бар емес па? Оны сатып аласың еще, бір айға 6 мың ба, 7 мың ба. Сонда ол автошкол не үйретеді, егер тест сатып алатын болсаң. Сосын вождениесі платный еще. Әр айдағаның 4 мың теңге ма, 5 мың теңге ма сондай. Сонда автошкол не істейді? Оны сен ақша беріп оған машина дейтін болсаң, оны тесттің ақша беріп сатып алатын болсаң, оның сертификаттың не керегі бар, соны айтыңдаршы. Адам миын тақтай қылмай, ё-моё. Қай башқаты енгізген, соны отметить етіңдерші, содан сұрайық. Кім біледі оны енгізген адам? Адам өзінің білімімен барып тестіңнен өтіп берсе, сен мысалы гайден деймін да. Сосын барып автопром ба, не анау? Содан машинаң айдап берсе болды емес па? Автошколдың сертификатының не керегі бар, ё-моё. 2,5 ай оқисың дей ма, оны бір бәле дейді. Сонда 2,5 ай оқып жүреміз оған 55 мың теңге төлеп. Өйтіп кете беретін болса, шешеңді сыйлайын дейді оны. Ертең менің бала шағам жүретін шығар. Папа, мен А категориясын оқиын деп едім. Жылына 150 мың деп жатыр, 2 жыл оқиын деп жүретін шығар, шеше. Оған дейін кетіп қалатын шығармыз ертең, уақыт өте келе деймін да. Ондай сертификат керек болатын болса, шеше. Сосын екінші баламның уақытына келген кезде уже жүреді. Папа, Б категориясын оқиын деп едім, жылына 250 мың болып жатыр деп. Колледжі қылып жібереміз да, сол сертификат алуды. Вообще керек жоқ қой сол сертификаттың, ё-моё. Алып тастаңдаршы. 2,5 ай жүреміз енді бір сертификат бастыру үшін. Бір категория бастыру үшін. Ой, ё-моё.